Бүгүннен баштап негизинен 3 міндетті талап алынып тасталды. Біріншісі көлікті арнай белгіленбеген жерлерге де қоюға рұқсат етілді. Екінші енді өзгенің көлігін басқару үшін сенімхаттың болуы міндетті емес. Одан бөлек жаңа көліктер үшін 7 жылға дейін арнайы техникалық бақылаудан өтудің қажеті жоқ. Заң бойынша көшенің бойына жағып қойып кету жаңа енді күш алып деп неғаламастан, бәрібір жаңа айттым ғой, 4-5 жыл өзінің жаңа талабы бар, сол сақтау керек негізі. Бізде көп жағдайларда мына жол жүретін мына жаяу жүргінші жолақтарына қойып кетеді мәселелерді, болмаса жетпей жүріп, сол жаңағы болмаса мынау аялдамаларға қойып кетеді көліктер, соның бәрін болмау керек негізі. Ғаламтор және баспасөз беттерінде қала ішінде шам жағып жүру де күшін жойды деген мәлімет тараған еді. Алайда ішкі істер саласы мамандары ол ақпаратты жоққа шығарды. Мәселе қазір парламентте талқыланып жатыр екен. Яғни әлі де көлік шамын жағып жүруге міндеттісіз. Шам бойынша өткенде мына интернет ресурстарда қазір көрсетіліп жатыр. Бұл енді қазір парламент басқа жерде қазір пікірталас болып жатыр. Әлі қолданған жоқ әлі. Әлі ол жөнінде әлі ол қабылдау-қабылдамау әлі шешілген жоқ. Жол жүру ережесінің қайта-қайта өзгеруі жүргізушілердің түсінбестігін тудырып жатыр. Көп азаматтар білмесіктің кесірінен шам жақпай немесе арнайы белгіленбеген орынға тоқтаймын деп әбігерге түсіп те жүр. Негізі халыққа қолайлы шыққан ережелердің бәрін қолдайды халықтар дегісі. Бірақ енді қазір кез келген жерге машина қою деген жүргізушілер жағынан қарағанда негізі бізге қолайлы, бірақ енді қатынас құралдарына ешқандай тәсірін тигізбейтін жағдайда қоюға бізге қолайлы деп ойлаймын. Бірақ правиламен жүреміз ғой, тырысамыз ғой. Просто бұны қазір именно осы сіздің айтқаныңызды бірінші мәрте қазір естіп тұрмын. Біріншіден фарға, екіншіден жаңағы не лампочка керек. Тез күйеді, қазір күн ыстық. Көріп білесіз өзіңіз. Ол бізге ең зияны да мысалы. Күнін жағып жүру деген. Бұл ережелердің алынып тасталуына негізгі себеп қаланың инфрақұрылымына сай келмейтіні. Дегенмен еліміз халықаралық ұйымдарға мүше болғандықтан алынып тасталған баптар түбінде қайта қолданысқа енуі мүмкін. Тағы байқасам, Евгений Педуров, Пернебек Кенжебаев, Нар-Ньюс.